Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында ашылған Шағбан инклюзивті балабақшасы аймақта ипотерапия бағдарламасы бойынша жұмыс істейтін бірден-бір орталық. Мүмкіндігі шектеулі балаларда жылқымен емдеуді қолға алған бөбекжайға бүгін облыс әкімі арнайы барып, балғындарды төл мерекемен құттықтады. Алға және артқа қаратып отырғызу, баланың басын аттың жалына қойып жатқызу, баланы арқасымен және де етпетінен жатқызып емдейді. Ипотерапия сал ауруына шалдыққан балаларды ешқандай дәрісіз операциясыз емдеудің ең тиімді жолы. Жеті қазынаның бірі саналатын жылқының қадір қасиетін ата-бабаларымыз бағзы заманда-ақ білген. Ал ғалымдар 1950 жылдан бастап атпен емдеу тәсілін психикалық және неврологиялық ауруларға қолдана бастады. Ал Шағбан инклюзивтік балабақшасы бұл әдісті облыс бойынша алғаш болып енгізіп, бүгінде нәтижелі жұмыс істеуде. Қазіргі таңда Даун синдромы, аутизм, тірек қимыл аппараты бұзылған, психикалық ауытқуларға ұшыраған, сөйлеу қабілеті тежелген 10 бала Абай ауылына арнайы көлікпен апарылып, аптасына 3 мәрте табиғи ем қабылдайды. Нәтижесі жаман емес. Тиімділігі өте керемет. Әсіресе аутизм балаларға, психикалық ауытқулары бар балаларға тиімділігі, емдік шаралары өте керемет деп есептеймін. Және мынау тірек қимыл қозғалысы аппараты бұзылған балаларға бірде-бір емдік шара болып есептеледі. Өйткені жүрмейтін балалардың атқа отыру процестерінің өзі аяқтарымен жүріп сезіне біледі. Яғни бұл тірек қимыл қозғалысы аппараты бұзылған балалардың бүткіл бұлшық еттері жұмыс жасайды. Бүгінде балабақшада құлағы естімейтін, тілінің мүкістігі бар және басқа да диагноздар қойылған 175 бала тәрбиеленуде. Мүмкіндігі шектеулі балғындарды сауықтырып мектепке дайындау, қоғамда өз орындарын қалыптастыру мақсатында дефектолог, психолог, логопед, сурдопедагог мамандар жұмыс істеуде. Мұндай орталықтың болғанына әсіресе ата-аналар қуанышты, себебі тағдыр тауқыметін тартқан кішкентайларының сауығып кетуі ең басты бақыт. Негізінде менің қызымның диагнозы 2012 жылы нейросенсорлы есту мүкістігінің 4-ші деңгейі қойылып, мамандармен жұмыс жасалып жатыр. Мамандардың көмегімен қазіргі таңда қызымның өмірге деген көзқарасы өзгерді, ортаға қосылды, бұрынғыдай жаңағыдай бір орында отырып қалмайды, балдармен бірдей ортаға қосылып, апайлары қазір жақсы нәтиже көрсетіп жатыр. Балабақша жұмысымен таныстырған аймақ басшысы мүмкіндігі шектеулі балалардың жағдайы басты назарда болуы тиіс деді. Сондықтан мұндай орталықтарға қашанда қолдау көрсетілетіндігін айтты. Біздің Қызылорда облысында 5062 бала бар, мүмкіндігі шектеулі. Соның 2238-і инклюзивтік біліммен қамтылған, бірақ әлде де осында қолдауда, әлде де осында көмекті қажет ететін балалар әулеттері көп. Сондықтан сіздердің өзіміздің қазақтың жылқысын пайдаланып, өзіміздің ата-бабаларымыздың дәстүрін пайдаланып, балаларды атқа мінгізіп, тек қана атқа мінгізіп емес, өмірге деген үлкен сенім, үлкен жолға жаңа бағдарлама беріп жатырсыздар. Осындай мекемені біз міндетті түрде қолдап, оның тәжірибесін насихаттап, және осы Шағбанның мысалға өзінің жұмыс аясын кеңейтуге мүдделіміз деп ойлаймын. Бөбекжай бүлдіршіндері 1 маусым халықаралық балаларды қорғау күні мерекесіне орай біз бақытты баламыз атты ертеңгілікке қатысып, қонақтар назарына концерттік бағдарлама ұсынды. Просто мы маленькие звезды, пой вместе с нами. Жаздай жайнап, күндей күлімдеген кішкентайларға қарап еріксіз жымиясың. Себебі балғындар көздің нұры, өмірдің гүлі. Лайым балапандардың жүздерінен күлкі, шаттық, қуан жарылмасын. Әкімжан Жолтаев, Бақытжан Бегімбай, Қанат Махамбетов, Қазақстан Қызылорда телеарнасы.